Саламатсыздар ма достар? Бүгін Кентау қаласында Жасыл қала мекемесі Фейсбукке пост жариялады. Мына Қазына магазинінің артында мынау арықтың, жолдың айналасын таза ұстау туралы. Өте дұрыс пост, мен қолдаймын. Себебі мен осы жермен күнде жүрем. Өте күніге жүрем. Мен көріп тұрсам, мен арық тазалап, әдемілеп қойған бүгін. Негізі бұл былтыр жасалынды бұл арық. Жаяу жүргіншілер жолы істелінді. Мынандай жарық шамдар қойылды былтыр осы жерге. Әп-әдемі жаяу жүргіншілер жолы. Бірақ өкінішке орай бұл жерде де, яғни бұл объект қабылданған ба, қабылданбаған ба үкімет тарапынан бір-екі орындығын ұрлап кеткен. Мына жерде адамдар жарық шамдарын майыстырып тастаған, қисайтып. Негізі осы жер бір күтім керек. Сосын кейбір темірлері шошайып тұр. Қандай темірлер қарасы, бұл кішкентай балдармен жүретін адамдарға өте қауіпті. Осы темірлерін кесіп тастау керек. Бір кішігірім қоршау керек сияқты. Мына арықты ше, ертең бұл жерден су ақса, осылай кетіп бара жатқан адамдар, бала шағалар түсіп кетуі мүмкін де бұл арыққа. Сонда бір кішігірім қоршау істеу керек сияқты арықтың айналасына. Негізі Жасыл қаланың бүгінгі посты өте дұрыс. Қаламызды таза ұстайық, тазалыққа көп көңіл бөлейік, және жауапты мекемелерде тазалыққа ұқыпты болсын деген келеді. Және бұл Қазан артындағы осы жаяу жүргіншілер жолы мен осы арық қай мекеме қабылдап алды екен, жалпы кім істеді, соны білгіміз келеді бір шет. Мына жерде әп-әдемі орындықтар бар еді. 2 орындық ұрлап кетті оны адамдар. 1-2 жарық шамы бар еді, оны майыстырып тастады. Жақсы.